Сәлем, сәлем, достар. Бүгін Жақсылық Үшкемпір атамыздың әлім шыгын қалай бағындырғанын туралы айтатын боламыз. 1980 жылы Мәскеуде өткен олимпиададан негізгі грузин спортшысы барайын деп тұрған, бірақ Қонаевтың арқасында Жақсылық ағамыз қатысты. Ол оқиға былай болды. Грузины бар, басқасы бар, барлығы жалғыз жолдаманы саудаға салған кезде, мына жақта елдің спорт тұтқасын ұстаған басшылар Дін Мұхаммед Қонаев ақсақалға қолқа салған көрінеді. Ол кісі дереу Мәскеуге қоңырау шалып, олимпиадаға шын мықты қатысын деп, әділетсіздікке жол бергізбейтіндігін кесіп айтқан екен. Димаш ағам жақсы істің елге ұлтқа пайдасы тиер шаруаның алға басуына ықпал еткен жан ғой. Халқымыздың бағына туған азаматтың бір емес, бірегейі еді. Әуел Алла сосын Демекеңнің арқасында олимпиадаға қатыстым, деді КСРО-ға еңбегі сіңген спорт шебері Жақсылық Үшкемпіров өз естеліктерінде. Финал. Қазақ балуанының жолында болгар Павел Христов қасқайып тұр. Жақсылық ағаның сөзіне сенсек, сол кездегі мықты спортшы болса да, партерде осалдау екен. Міне, Павелдің осы осал тұсы оны жеңіліске ұшыратты. Жерлесіміз қарсыласын 12-7 есебімен жеңіп олимпиада чемпионы атанды. Христов мықтыны мойындай білетін керемет жігіт екен. Жеңіле тұра кілем үстінде мені құшағына қысып, қолымды көтерді. Одан кейін Христов секілді адал күресетін қарсыласты кездестіре алмадым, деді Мәскеу олимпиадасының чемпионы. Доданың қорытындысы бойынша барлық қарсыласынан басым болған Жақсылық Үшкемпіров атамыз. Осылайша Жақсылық Үшкемпіров спорттың ең үлкен шыңына 29 жасында қол жеткізді. Сондай-ақ ол 1981 жылы әлем чемпионы атанып, Мәскеудегі жеңістің кездейсоқ еместігін тағы да дәлелдеді. 1984 жылы Красноярск қаласында өткен КСРО кубогында 33 жастағы Жақсылық Үшкемпіровті үлкен спорттан шығарып салу рәсімі жоғарғы деңгейде ұйымдастырылды. Үлкен спортпен қоштасқаннан соң бірнеше жыл Қазақстанда, Қытайда бапкерлік қызметін атқарады. Иә, құрметті достар, Жақсылық атамыздай үлкен азамат болуларыңа тілектеспіз. Бізге лайк қойыңыздар, қазақша контентті қолдауды ұмытпаңыздар.